Ақтөбедегі локомотив депосының Жүшқаралы жұмысшысы бүгін бастықтарына қарсы шықты, өткені шеттерінен қысым көрген. Күні-түні пой жүргізіп келген машинистерді директор өз үйінің жұмысына құлша жеген екен. Көнбегендері қызметтен қуылып, айлықтан айырыламыз дейді. Шыдамы таусылған шойын жол қызметкерлері директорды ғана емес, локомотив пайдалану депосының басшыларын түгел жұмыстан қууды талап етіп отыр. Таң атысымен әділдік іздеп шулаған шойын жол қызметкерлерінің шыдамдары шегіне жеткен. Сөздеріне сенсек, локомотив пайдалану депосының директоры Талғат Медеубаев орынбасарларымен қосылып, машинистерге күн көрсетпейді. Отырса опақ, тұрса сопақ болдық деп ашынады олар. Қысым, ошым, мына біздерді адам есебіне алмайды. Сәлем бермесең де сәлем бермедің дейді. Сәлем берсең, дұрыс сәлем берген жоқсың. Ошым, приемныйда қарап отырсаң, мына депода приемныйда зала жидане да столға да отыра алмаймыз. Оған неге отыр? Неге отырмайсың? Неге отырдың дейді? Сол кезде бізге айтатын сөзі екі сөзінің бірі на. Сендер тупойсыңдар, сен бізде неге вы деп. Осы жерде, осы коридорда, осы жерде көргенде мен директорды. Мен үш рет өзім қолымды алған жоқ. Директор күні-түні пойыз жүргізіп кезекшіліктен шыққандарды өз үйінің жұмысына жегетін көрінеді. Көнбегендеріміз қызметтен кетеді, болмаса айлықтан айырыламыз дейді. Өзінің үйінің жұмысы ғой, бастықтың жамиди өпінің үйінің жұмысы қарын көреді. 10 бала болып қарын көреді. 3-4 адам тұрды, сол үйінің жұмысын істеген, жаңағыдай трубасын істеген адамдар да болды. Менің өзім жеке сол қарын көргенім бар. Темір жолшылардың арзы мұнымен бітпейді. Пойыз жүргізуге кеткен артық сағаттар үшін ақы алмайды. Және медициналық тексеру үшін төленетін ақшаны да бермей келді деп өкпелі. Жұмысшының міндетін қорғап, осы бізді тексеріп, артық сағатымыздың төленбеуі. Осы қол болып жүр, қол болып. Иә, мына күнімен түнімен пойыз сүйреп жүр қой. Жұмыс оңай емес, сол жұмысымызды еңбекақымызға сай қылып төлесе екен. Машинистердің наразылығын естіген еңбек инспекторлары депоға шұғыл жетті. Олар жұмысшылардың шағымдары дәлелденсе директорды орынбасарларымен қосып, оңдырмаймыз деп отыр. Сұрақтар көп, бірақ жаңағы ішіне қандай біздің құзырымызға кіретін сұрақтарды соны қараймыз. О, арыз жазуға уақыт көп алмайды. Локомотив пайдалану депосының директоры Талғат Медеубаевтың өзі болса, жұмысшыларының айтқаны жала деп отыр. Онымен қоймай, қарамағындағыларының қойған сұрақтарына жөнді жауап беріп жарытпады. Жұмысшылық қысылшылық, мен дейтін, оны дейтін мойындамаймын. Онда ешқандай. Без комментариев. Неге? Машинистердің шағымы бойынша арнайы комиссия құрылды. Оның құрамында прокурорлардан бастап еңбек инспекторлар мен темір жолшылар да бар. Олар бір апта бойына тексеру жүргізетін болады. Одан соң локомотив депосының басшыларының жұмыстан қалатыны немесе қош айтатыны белгілі болады. Жаңалық Ахаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.